жағдай жасалған кезде қатындар тумай қойды негізінде. Бай, қай бат, байдың қатын көрін 7-8-ден туып жатқан. Кәмшат Жолдыбаева мен Кәмшат Жолдыбаеваның сіңілісі Алтынай. Екеуін де үшінші әйелдікке алуға дайынмын дедіңіз. Әлде дайынсыз ба? Дайынмын. Енді Кәмшатты ертерек танимыз, оның жаңағы ол қыздың жалпы былай енді сол бірақ минусы бар деп ойлаймын мен. Сол шешінуі ғой негізі. Енді бұл жерде не керек? Бұны тоқтататын мықты ер азамат керек, басқа ештеңе емес ол негізі. Сіз толысыз ба? Солай деп ойлаймын. Сандық мейрамханасының иесі Руслан Бердиновпен неге сіздер сөзге келіп қалдыңыздар? Араздасып қапты деп жатады. Руслан, ол інішек. Сізге баспанаңызды Құдай қаласа осы бір айдың ішінде осы оразаның соң жағында Құдай қаласа реттейміз. Демек сіз баспана алып беруге дайынсыз? Дайынмын. Ырзамын. Армысыздар, бұл жұртым жұтамасын бағдарламасы. Әрине, өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда елімізде YouTube арналар көп, бағдарламалар көп, әрқайсысының әртүрлі өзіндік көзқарасы бар. Дейтұрғанмен мен өзгелер сияқты, кейбір журналистер сияқты бапылдап сөйлей бергім келмейді. Яғни, кез келген істің ортасы бар, аяғы бар, соны шегіне дейін жеткізгім келеді. Енді жақсы білесіздер, бұл жұртым жұтамасын бағдарламасының негізгі мақсаты келген қонақпен сұхбаттасып, ол азаматтың немесе азаматшалардың істеген жұмыстарын дәріптей отыра міндетті түрде үш конверттің біреуін аштырамыз. Осы конвертте Қазақстанның әр өңірінен жағдайы өте төмен үш отбасының тағдыры осы конверттің ішінде жазылып тұр. Алла амандығын берсе, эфирдің соңында Құдай қаласа көретін боласыздар. Жалпы былайша айтқанда бір қазақты бүгін жарылқайтын боламыз. Яғни жұртым жұтамасын бағдарламасының бүгінгі қонағы кең жүрек қазақтың арда туған азаматтарының бірі Әмір Мәуленов. Өзіңізді көргеніме қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Жай күйіңіз бәрі аман есен ба? Жақсы ма? Құдайға шүкір, амансың. Сонау Шымқаладан ат терлетіп келдіңіз Алматыға. Жақсы, бәрі жақсы, Құдайға мың шүкір, мың тәуба. Енді біздің мынау екінші сұхбатымыз, өзіңіз білесіз. Алғашқы сұхбат осыдан қателеспесем 2 жыл бұрын болған еді. Ол кезде шынымен де Әмір Мәуленовтың сөзінен кейін біраз азаматтар ер арасында да осындай да қадамға баруға болады екен ғой. Осындай да әрекет жасап қазақтың санын көбейтуге болады екен ғой деген ой қалдырған едіңіз. Бүгін қандай ой қалдыруға келіп отырсың екінші сұхбатта маған? Жалпы енді ой қалдыру деген менің мақсатым жалпы ең бірінші қазақтардың рухын ояту. Әрдайым айтып жүрем, қазақтың батыры мынандай болған, біздің ата бабамыз мынандай болған деп құр сөзбен жаңағы дәріптей бермей, мақтана бермей, кеудесін ұра бермей, соны іс жүзінде жасай бастаса қазақтың жігіттері ең бірінші. Кеше енді неше түрлі жағдайлар болды, сол кезде құр рухын оятпай, сонымен қоса көзін ашу керек екенін де түсіндік. Және көкірегін де ояту керек сияқты. Ол дегеніміз жаңағы жақсы мен жаманды ажырата алса, оң мен соңды ажыратпаса жалпы қиын екен қазақтың болашағы менің көзқарасымда. Соның көкірегі ашылып, көзі ашылып, көкірегі оянып, рухы оянса, соған үлес қоссам менің мақсатым сол негізінде. Бүгінгі таңда екі елдің басын бір шаңырақтың басына қосқан азаматтар өте аз. Саусақпен санарлық. Сіз бүткіл стереотиптердің бәрін жойып, міне қашып құшпай, ана екіншіге бағана тоқалдарыңа қашып құшып бармай, бәйбішелермен ақылдасып, бір үйде екі әйел стандар деп, сондай бір ұрған тастаған кезде біраз жігіттер шалқасынан түсті. Иә, біраз анау бағанағы командировкадамын деп екінші әйелінің үйіне барып жүрген жігіттер ойланып қалды кәдімгідей. Неге ашып көрсетпеске деп. Иә, жалпы отбасы қалай өзіңізде? Отбасы
Аманшылык, Кудайга шүгүр. Өмүр болгондон кийин әрине неше түрлү нәрсе болот. Эң басы ол өмүрүмдө сол сұхбаттан кийин енді неше түрлү жаңа өзің айтпақшы, сені де танымайтын жаңа ол сұхбаттың сырын біле бермейтін адамдар, өте алыс адамдар. Одан кейін жаңа қысқа ғана мәліметке көңіл аударатын адамдар маған да неше түрлі әңгімелер айтты. Кім анау Жылқышбай деген? Сен қалай ондай сөйлетіп қойып тұрсың дейді. Бізде де бар ғой Шымкентте мен деген жігіттер, сымақтар. Солар сондай сұрақтар қойды. Сол кезде бір ғана жауап айттым, сен толық сұхбатты көр, содан кейін айтайын әңгімеңді. Деп. Сол толық сұхбатты көрген адамдар ешқандай бір жаман нәрсе бола қойған жоқ. Жай ғана сол жаңағы көзі байланған, сондай бір қызғанышпен өмір сүріп жатқан, өзіне сенімсіз әйелдер ғана болмаса, басқа ешкімде ондай бір жаман ой қалыптасқан жоқ негізінде. Отбасыма келсем, мен тәуекелге бардым, ол жерде болса да жұрттарым білетін еді, қайын жұрттарым ол кезде менің бар екен. Бірақ бұны бүкіл елге айту, ол да тәуекел еді. Өйткені жаңа үлкен әйелімнің де отбасы, әке шешесі бір жерге қарап отырған азаматтар емес, беделді, сонда мықты азаматтар. Ол жерде де тәуекелге бардым. Алдынан өткен жоқ, мен айтайын деп жатырмын, рұқсат па деп. Екінші әйелімде де ол жерге қарап отырған адамдар емес. Бірақ менің енді бірінші Құдай болса да, екінші жаңағы сол әйелдерім абыройымды түсірмей, жаңағы өзінің төркінінде, қайын жұртында аман есен жақсы алып өтті. Одан кейін ешқандай жаман нәрсе болған жоқ, жақсы нәрсе болмаса ол сұхбаттан кейін. Бәрі жақсы жалпы. Сіз бағана жерде айтып отырсыз ғой, қысқа қойылған сұраққа байланысты қайдан Жылқышыбай деп сұрады деп отырсыз, иә? Иә. Енді қайда деген енді артықтау шығар. Адам табам десе, осы Алматыда жүр. Не. Абайа 52-де офисім бар. Тұратын мекенжайым достарым бәрі біледі. Табам десе адам табу болады. Үйтіп иә. Ешкім өзіне көп алмай қойсын. Енді ол жердегі сұрақ бағанағы, сіз өзіңізді енді ақиқатын айту керек, оны несін жасырамыз, қойылған сұраққа өзіңізді далбойыппын деп есептемейсіз ба деп мен сізге сұрақ қойғаным рас. Бір өзіңізді далбойыппын деп есептемейсіз ба? Ол сұрақтың қойылуында өзінің жөні бар еді. Яғни боқта тарақта емес, сіз бағанағы егер қай осы кластасым, араласып жүрген жора жолдасым биыл екінші әйел алады, мен соған екі бөлмелі немесе үш бөлмелі үй сыйлауға дайынмын дедіңіз. Иә? Сосын мен сізден сұрақ қойған кезде енді бағанағы бәріміздің қызымыз бар, бәріміздің қарындасымыз бар, сіз өзіңіздің қызыңызды екінші әйелдікке бересіз ба дегенде, сіз бұл біздің ата бабадан келе жатқан салт қой. Иә, егер маңдайына жазылып тұрмаса неге бермеске дедіңіз? Содан кейін барып бұл қойылған сұрақ еді. Айып етпеңіз. Бәрі жақсы. Иә, қасыңыздағылар да дұрыс жағынан түсінсін. Ең бастысы ол сұрақ қойылды, сұрақ сонымен кетті. Иә. Енді әбеке, бағана айттым ғой, сізге тиісті сұрақтарым бар қойылатын. Бірақ мына үш конвертте үш тағдыр иесі жазылып отыр. Және де мен осындай бір тағдырларды сіздің алдыңызға арнайы алып келіп отырмын. Үшеуі де алтын алқа иегері. Біз айтамыз ғой, қазақтың саны нағып көбеймейді, нағып көбеймейді. Өзбек ағайындарының саны 50 миллионға жетіп қалды дейміз. Айналайындар-ау, қазақтың саны көбейеді. Құдайға шүкір. 10 баласы, 12 баласы мен 8-9 баласы мен алтын алқа иегерлері бар бізде. Бірақ оларда қара су мен қара нанға жарымай отыр ғой. Пособиенің арқасында күн көріп отыр ғой. Біздің ана депутат сымақтар, немесе ана мәжілісте отырған депутаттарымыз сәл кішкене көздерін ашып қараса, сол алтын алқа иегерлеріне өтірік алтын емес, шынымен алтын берсе төсбелгі, соларды көтермелесе. Енді оларға мен сұхбатқа шақырамын, бірақ өкінішке орай мың мен қашатындар бар арасында, оны жоққа шығармаймын. Сол себептен сіздің алдыңызға үш тағдыр иесін әкеліп отырмын. Қазір ең соңынан ашам, осыған көмектесуге дайын болыңыз. Құдай қаласа. Құдай қаласа, иә. Мен енді ойлаймын, енді әмір мырза, енді сіз енді жерге қараған азамат емессіз ғой. Автокөліктің неше түрлісін мінесіз, керемет 500 квадрат үйлерде тұрады екенсіз. Бір өзіңізде бір Құдай қаласа бір временка осы да алып келесіз ба деген ниеттемін енді. Квадратын қайдан есептеп қоясыңдар болса? Бірақ өтірік квадрат кетті. Бірақ енді жалпы жақсы екен, көбейтіп айтып жатсыңдар, демек жақсы деген сөз. Мен одан қашпаймын. Бірақ квадрат аздау өте. Негізі қарапайым үйде тұрамын. Тіпті мен 35 жасыма дейін өзіме үй алмаған тұғым. Ол үйді алу себебім, менің ағатайларым қоймады, сенің қайдайын ақша тапқаның, көкірегін кергенін қайтайын, сенің үйің жоқ деп қатты бетіме баса берді.
ек қатын алғандыға дейін деп, содан соған бола алдым. Негізі біз ұялуға асып қолымыз керек. Жалпы да Европаның тек қана сол дамығанын, сол ақшасын көптігін ғана айтамыз, бірақ қалай дамып жатыр соған көп көңіл бөлмейміз. Көп көңіл бөлмейміз да. Европада мысалға арендаға тұрады көбісі. Чемоданмен жүреді негізінде. Сол үйге кететін ақшаны әбден аяқтан тұрып, нық жасын 40-қа, но құда болатын уақытта негіз сол кезде алу керек деп ойлаймын үйді. Оған дейін пәтер жалда қарапайым үйде тұрып, мысалға есептеп беретін болсақ, кем дегенде айтайық, мысалға 100 мың долларға үй алсаң, аласың ғой. 100 мың долларға алғаннан гөрі мен сол 100 мың долларды мен оборотқа салатын едім. Ал қалаған үйіңе 200-300 мың теңгеге тұра бер. Мысалға сол сияқты жағдайлар пайдалану керек бізде, біз өсіп өну үшін негізінде. Өте тамаша. Алғашқы сізге сұрағым, сізді бүгінгі таңда қоғамда не алаңдатады, қандай мәселелер алаңдатады? Мені ең бірінші алаңдататын қазақтың санының аздығы. Қазақтың саны аз бізде. Неге деген кезде, мынау қазақтың даласы кең. Біздің ата-бабаларымыз найзаның ұшымен, білектің күшімен, ақылдылығымен, парасаттылығымен сақтап қалды оны. Ал бірақ, сол кең дала бос жатыр. Біз жаңағы ана жақты үйтейін деп жатыр, мына жақты бүйтейін деп жатыр деп тағы-тағы өтірік қызғанамыз ғой. Халықтың санын, менің ұраным, менің мақсатым, менің арманым халықтың, қазақтың санын 50 миллионға жеткізу. Ең бірінші ұраным да сол, мақсатым да сол. Соны көрсем, мен арманыма, мақсатыма жеттім деп санаймын. Оны қалай жеткіземіз деген сұрақ. Енді ең бірінші болса да жаңа менің ұсынысым, екі әйелден ал, үш әйелден ал, өзіңнің отбасыңды сақтап қал, тастап кетпе. Қалай айтсақ болады. Жаңа енді бұл жерде мынандай сұрақтар кетеді жаңағы. Ой, жаңағы бірінші жағдайын жасау керек, одан кейін барып халықтың саны өседі деп. Жағдай жасалған кезде қатындар тумай қояды негізінде. Қай байдың қатынын көрдің 7-8-ден туып жатқан. Мысалы, көрдіңіз бе? Туып жатқан сол жаңағы өзің айтпақшы қарапайым қазақ. Міне ол өмірдің шындығы негізінде. Енді тағы да дамуға келетін болсақ, біздің сапамыз арту керек, сапа. Сапа саннан шығады. Мысалға, жай ғана қарапайым мысал келтіріп кетейін. Біз 10 миллион қазақ шығармыз қазір, ары берсін. 10 миллион? Иә. Сол 10 миллионды 5-ке көбейтетін болсақ, 50 миллионға. Маған, мен водительдерім бар ғой, жаңа перевозкамен айналысам мен. Сонда бір водительдің орнына 5 адам таласатын еді. Көрдіңіз бе? Бізге водитель табу қиын. Жай ғана жүргізуші жұмыс жоқ деп жылайды. Менің жақсы жүргізушілерім 400-500 мың теңге айлық алады. Бірақ қолынан іс келетін адамды. Ал енді сол бір водительге 5 адам таласатын еді. Одан ары қарай кететін болсақ, бір экономистің орнына тағы 5 адам таласады. Бір тіптен бір әкімге 5 адам таласады. Орынға? Бір орынға. Тура сол сияқты кез келген мамандыққа 5 адам таласатын болады. Тіптен президенттің өзіне, жаңағы президенттікке 1-2 емес, 5-10 адам таласатын еді. Халықтың саны артқаннан кейін. Жақсы. Әкім деп қалдыңыз ғой енді, сізге мына сұрақты қояйыншы мен. 30 жыл бойы жұмыртқа сияқты сасыған, шіріген жүйені көрген кезде қандай күйде боласыз? Негізі, мынау қоғамда енді өздерің де үлесің бар ма, жоқ па, оны өздерің біле жатарсыңдар. Жалпы осы жаңа журналист сымақтар деп айттың ғой. Сол журналист сымақтар негізі ол елдің көзін ашу үшін емес, бір көкірегін ояту үшін емес, жай ғана құлақтарының құрышын қандыру үшін өтірік билік жамандағандар көп болды. Ештеңе істеген жоқ өздері негізінде шынтып айтысына келгенде. Бірақ сол шіріген, іріген 30 жылдық жүйеде мен өстім, өндім. Әркімнің өзінің өзіне байланысты деп ойларым негізі. Қоғамды өзгертем десе, тіптім жаңағы сол бір өзінің деңгейінде әр ауылдан болашақты ойлаған, тәуекелге бара алатын, қорықпайтын, білімді, көзі ашық азаматтар болатын болса, бір ауылдан 2-3 жігіт шықса, жаңағы болашақ үшін күресетін, сол бір ауылды көтереді. Бір қаладан 10 шақты шықса, ол да күреседі. Бір-бірін таныса, бір-бірін қолдаса, көне бермесе. Мен өмір бойы мысалға сол шіріген жүйеде жұмыс істеп көтерілдім. Сол үшін білмеймін мен жүрегім солай. Мен қатты мен жек көре алмаймын. Өйткені сол шіріген жүйеге
Мен ширеген жокмун соң ичинде туруп, өз басымда. Энди мен сизге айтайын. Ол мен жүйедеп отурмын ғой. Бул жерде сиз бен биз карапайым халыкпыз ғой. Мисалга, не үчүн мен ширеген жүйедеп отурмын? Энди бул суракка жооп бере кетейик. Бизде сиз сауда орталыктары, кафе, ресторан, немесе багана өзүңүз билесиз, тек гана бензоколонкалардан башка бир завод, фабриканы көрдүңүз деп аткан. Карапайым ине мен түйме чыгара алмайбыз ғой биз. Ол тұрақтың өзін шығара алмаймыз ғой біз. Бәтіңкенің бауын шығара алмаймыз ғой осы күнге дейін. Иә, жердің астында жер ананың байлығы кәдімгі аузымұрымыздан шығып отыр, басқа болып отыр. Мына Дубайдың өндіретін жалпы осы күнге дейін мықты болып кетті дейміз ғой, өндіретін мұнайын біздің бір ғана Қызылорда облысы өндіреді. Біз тек қана уранның өзінен әлемде бірінші орында тұрмыз. Уранның өзінен біз іріп-шіріп кетуімізге болатын еді. Енді біз іріп-шіріп кетпей қойық. Халыққа өзіңіз айтқандай осындай нәрсе істесінші, егіс істесін. Кім істеу керек оны? Оны кім істеу? Әрине үкімет істеу керек. Оны қалай? Үкіметке кім істетеді оны? Үкіметке кім істеткен кезде үкімет бұны қолға алмаса, сіз бен біз қалай қол қоямыз? Осы күнге дейін жоқ, сіз осы күнге дейін өзіңіз бұл жерде сөз таластырмай қойық. Өзіңізді осы күнге дейсіңіз ғой. Көкеміздің қасындағы кландарының бәрі қалай ішті, жеді, тойды. Оны жоққа шығармайсыз, е? Керек па тартатын нәрсесін тартып алды. Я қатындарына дейін тартып алды ғой, өтірік емес қой. Енді қарай, әрине шіреген жүйе бұл. Иә. Бір адамның басына, жеке басына табынып өттік, жеке басына айттық, соған тағзым еттік. Ол өтірік емес қой енді. Оған кім кінәлі? Оған кім кінәлі болғанда, оған кім кінәлі? Бас көтерген ағаларымыздың бәрін атып тастады ғой. Өздерін шөрден атты, басқа қылды, оққағарларымен бірге атып тастады. Кім аттырды оның бәрін? Сұрақ осы. Жалпы Құдай бар ма негізінде? Әрине бар. Құдай бар. Құдайға сенген адам ажалға сенеді. Ажал бізді қазақтың сөзінде Құраннан алды ғой енді бәрі. 40 жыл қырғын келсе де ажал жоқ өлмейді. Ажалды өледі дейді. Ол жаңағы өзін өзін өлтіргені болсын, өлтірткені болсын бәрі оның бәрі ажалмен кетті. Әрине, мен тіптен билікке енді қорқып отыр, ана мынау деген әңгімелер көп айтыла береді негізінде де, бірақ шығатын жерде мен шықтым. Мыңның арасынан, миллионның арасынан болып шықтым мен шығатын жерде. Қаңтар оқиғасын айтып отырсыз ғой? Жалпы, оған дейін де мен еш жерде жіберген жоқпын. Шамам келгенше денім сау болса, мүмкіншілік болса барады. Мен Қордайға да бардым, мен Жетісайға да бардым кезінде. Арысқа да? Арысқа да бардым. Тараздағы жарылыста да? Таразға бара алмадым. Сол сияқты ол қорқатын түгі де жоқ. Ең бірінші Құдайдан қорқамыз. Бірақ жаңағы сол билікті жұмыс істеткізетін кім деген кезде халық негізінде. Халықтың көзі ашылу керек, рухы ояну керек. Жоқ, енді алаңға жыламаған, жыламаған балаға емшегі жоқ деген. Ал енді жаңа алаңға келетін болсақ, алаңда мен еш уақытта ол қорққаннан емес, басқадан емес. Сол алаңда мен өзім болдым. Бірақ өте жүрегім ауырды, өкіндім болғаныма. Қорққаннан емес, сол жерде халықтың жаңағы арандатуға түйіндеп тұрғанын көрдім мен. Содан қорықтым. Енді көрдіңіз ба, мысалға, оның бәрі сол уақытпен келеді, уақытпен келеді. Өзіңізге ұсыныс түсетін болса, енді алдағы уақытта бізде әкімдерді халық сайлауы мүмкін деп жатыр ғой, естіп жатырмыз. Сіз өзіңіз Шымкент қаласының әкімі болуға ұсыныс түсетесіз сізге. Баратын ба едіңіз? Жоқ, барын келмейді. Бармайсыз? Жоқ. Неге? Мен әлі мен әкім болатын халықты көріп тұрған жоқпын. Сізді әкім қылдыратын? Иә. Сол үшін қазір ондай ешқандай ой жоқ. Әкім болған деген. Демек, сіз билікке баратын әзірге ойыңыз жоқ? Жоқ. Қазір мысалға жасап жатқан іс-шараларыңыз басқасы, оның барлығы сол халықтың шапағатын алып, қазір өзі халықтың көзіне түскендердің барлығы депутат болғысы келіп жүр ғой. Депутат болмаймын мен. Сіз оқ атарда емессіз. Жоқ. Әкім де болмайсыз. Әкім болмаймын, депутат болмаймын мен. Малтабу.кз сайтының аясында мынадай сиыр сауатын аппараттарды назарларыңызға ұсынамын. Ең бастысы Қытайдан алып келіп жатқанымыз жоқ. Еуропалық стандарттарға сай түрік ағайындармен бірлесіп шығарып жатырмыз. Егер де үйдегі әйелдеріңіз, менің асыл жеңешелерім, мына мен сиырдың төрт емшегін тартқылап отыратын уақытым жоқ, бірақ шелек-шелек ұсталғым келеді дейтін болса, тапсырыс беріңіздер. Бағасы бір тайыншаның құнымен тең. Бастысы қымбат емес.
Егер де дәл қазір сіздер тапсырыс беретін болсаңыздар, өзімнің атымнан сыйлығым бар. Құрметті ағайындар, еске сала кетейін, қосалқы бөлшектерінің барлығы бізде бар. Ол жағынан уайымдамаңыздар. Әрине, бұның да бағалары қол жетімді. Жақсылықта жүздесейік, аман болайық. Төрт тілегіміз көп болсын бастысы. Енді сізге мен қазір келесі сұрағымды қояйын. Бабасынан қалған мұрасындай елдің қазба байлығын тонап, шетелге қап-қап қаражаттың бәрін алып кетіп, офшормен болсын, басқамен болсын, сондай шенділерге, чиновниктерге, жалпы сондай бағанағы үкіметтің басы қасында жүрген азаматтарға қандай ақыл кеңес бересіз өзіңіз? Егер де Құдайды танып жатса, бәрі бітеді, оның бәрі қалады. Далада қалады, тіптім артта қалған бала шағасы бір-бірімен сол үшін таласатын болады, қырылысатын болады, оның соңы. Бәрі сол кебімен бітеді ғой, тірліктің бәрі. Соны білсе деймін, ең бірінші. Біз енді байлық деген кезде былай ойлаймыз ғой, ақшасы көп, дүниелер көп, зәулім этаждары көп, соны бай деп ойлап қалады адамдар. Бірақ негізінде менің түсінігімде бай ол көкірегі ашық, көзі ашық, рухы ояу, адам сол бай. Бай адам. Ол қазақ оны да айтып кетті, әкенің балы малы, балаға мал болмайды деді. Сол үшін қанша жейсін, терсін, о дүниеде олар өздері жауап береді, оны біз жауап бермейміз. Ұрласа да, ал енді жаңа тағы да соған ұрлауына мүмкіншілік берген тағы да өзіміз. Бір-бірімізді қолдамадық, бір-бірімізді танымадық. Өзіміз дегенде тағы да бір айта кететін адамдар бар осы жерде. Мынау екі ортада көпір болу керек, елдің азаматтары бар негізінде, артында халық тұрған. Мен солардан көп үміттенген тұғым, сөзіне ісі сай болады деп. Енді белгілі ғой кім екен артында. Қазіргі заманның құралы Instagram болсын, YouTube болсын, сол миллиондаған халық тұрған адамдар ортада алтын көпір болу керек еді билікпен. Тәуекелге барып, өзінің жаңағы қызметін, жұмысын тіптім өмірінде тігіп, кезінде жаңағы біздің Роза Бағланова, сол сияқты жаңағы артында халық тұрған елдің адамдары бар ғой, сол сияқты алтын көпір болу керек еді. Олай болған жоқ, өзің айтпақшы, сол кісілер жаңағы жағымпазданудың ең биік шыңында жұмыс жасап, халыққа көпір болмады да. Бірақ халық соның соңында болды, бірақ енді көзі ашылатын уақыт келе жатыр алда. Олардың көпшілігі қазір байқасаңыз, әкімдердің көмекшісі болып кеткен, болмаса бағанағы биліктей көкелеріміздің алдында ән салып, солармен бірге болып жүр ғой. Оларға біз не істейміз енді, амал жоқ. Өмірлер жетіп өтсін, аман болсын бастысы. Өз өзіңізге қандай баға бересіз? Енді мен өзіме баға бере аламын деп айта алмаймын. Көп жағдайда мен дәл қазіргі уақытта жарайсың, керемет, өте мықты ұстанымың, мақсатыңа жетесің деген әңгіме естіп жүрген жоқпын. Сізге сырттай? Сырттай. Ешкім айтпайды, қолдамайды? Тіптім бетіме де айтып отқан адамдар аз. Үндемейді? Енді көңілің үшін иә деп қоятындар бар, бірақ ол маңызды емес мен үшін. Мен мақсатыма жетемін, Құдай қаласа. Бірақ сізді шынайы қолдамайды? Шын мәнінде санаулы болар адам. Сонда көре алмаушылық басым болып тұр ма? Көре алмаушылық ба, жоқ әлде танымай жатыр ма? Тіптім қорқатын да шығар. Бұл жерде биліктен емес, менен емес, көбісі қатыннан да қорқатыны бар. Қатындарынан қорқады? Иә. Қалай қорқады сонда қатындарынан? Енді анау көп қатын жайлы айтқыштың қасында неге жүрсің деген сұрақ туындаса керек сірә. Әйтпесе мен осы жаңағы елдің алдында жүргендердің 99% таниды. Бірақ жаңағы экранында өшіріп қойған кезде камераны арманын айтады, біз сияқты болғысы келетінін айтады, бірақ экранда жаңағы олай жасай алмайды, қолдай алмайды, тіптім жаңағы бөлісе алмайды да ғой енді. Кімдер олар? Жоқ, біреудің атын айтып, ол ұят қой. Біреуді атын айтып, түрін түстеп жамандау ол дұрыс емес негізінде. Ол қорыққаннан емес, ол өзінің ұстанымы сол.
Енді сіз баға айтып отырсыз ғой. Енді кімдер екен астарлап айтып кетейін. Жаңаға осы әйелің осы, осымен бірге бол, осының асты үстіне түс, осыны алақаныңа сал, бұдан артық ешкім жоқ саған деп айтып жүрген кім сол ғой? Түсінікті. Енді қараңыз. Біреу емес ол. Көп. Жақсы. Енді сіздің игі жасап жүрген істеріңізді көргісі келе алмай жүрген, көре алмайтын көздеріне шел басқандар болса, мен бір жақсылығыңызды айта кетейін. Жақсының жақсылығын айтқан дұрыс қой. Осы жуырда ғана өз басым бір ырза болғаным өзіңізге. Адамның сіне байланысты бағалайсыз ғой. Көргеннен кейін бағалайсың. Нұрсұлтан Назарбаевтың 2000-ші жылдан бері дауысын салып жүрген бізде бір азамат бар. Жарайды мақұл, 2010-нан деп алайықшы. Оны елдің барлығы біледі. Дәркен. Е? 2010-нан ол кісі кеткенге дейін 2019 жылға дейін 9 жыл бойы дауысын салып тіпті сол кісінің алдында бір-екі мәрте болып бүткіл сол кісінің жанындағы жағымпазданатын азаматтар Дәркенді шақырып ап, елбасының дауысын салып берді, тойтамалыққа шақырып, сондай керемет бір алақандарына салғысы келген. Бірақ мен таң қалатыным, тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жанында жүрген азаматтардың бере алмаған, жасай алмаған жақсылығын өткенде өзіңіз жасапсыз. Оны көзімізде көрдік. Бүгінгі таңда қазір аяғына жем түскен атын сыйламайды жігіттер. Бұл қазақылықтың көрінісі, бұл қазақтың ер азаматтары бір-бірін қалай сыйлайтындығының сол бүгінгі заманның көрінісі осы міне. Люкс автокөлігін сыйладыңыз. Өз басы мырза болдым. Ал енді мына Әмір мырзаның қасында жүрген бауырлар ойлап қалмасын, бұл Жылқышыбай нағып Әмірге жағын базданып отыр деп. Айналайындар, бұндай нәрсені айту керекпіз. Иә. Шық бермей шығай бейлер көп қой бүгінгі таңда. Сондықтан көлік сыйлағанды көлік сыйлады, үй сыйлағанды үй сыйлады. Азаматтық борышын, азаматтық істегенісін ол айтып өту, ол бір бөлек әңгіме. Сондықтан әбеке осы жағыңыз қырзамыз, жарайсыз. Біразының аузына құм құйылды деп ойлаймын. Өйткені Дәркен бауырымыз осы күнге дейін маршруткамен жүрген азамат еді. Соны сіз көре алдыңыз. Енді ең бірінші себепкер болдым деп айтайын мен. Негізі ол нәрсе былай зерттеп қарасақ, Алла Тағаланың бұйыртып тұрған заты ол Дәркенің өзіне. Соны мен арқылы бергізіп тұрған Құдай. Ол өзіне бұйыртқан нәрсе. Одан кейін ол жайдан жай бола салған жоқ. Шын мәнінде осыдан бір жыл бұрын кино түсіру барысында таныстық. Ол жерде кездейсоқ келіп қалды Дәркен. Кездейсоқ келіп қалды. Тіпті осы Қазақстанда әлеуметтік желіні жарып жүрген, киноны жарып жүрген, қазақ деп сөйлеп жүрген актер жігіттер шақырған мен ол киноға. Ол кинода біріншісі өте ерсі қылықпен кетті. Өте ерсі. Онда бір себебі бар шығар. Қандай кино? Шым деген фильм. Мен түсірдім ғой соған. Өзіңіз? Иә. Қанша бөлдіңіз сіз қаражат? Басы сол жас жігіт келді. Аға, осы сіз қолдау көрсетеді. Осында меценат екенсіз, жастарға қолдау көрсетеді екенсіз, қызға екенсіз, осы фильмді түсірейік. 6-7 миллионның төңірегінде қаржы кетеді деді, бірақ 15 миллион теңге мен фильм түсіріп тастадық. 15 миллион бөлдіңіз фильмге. Қанша сериал? Басында сериал болатын болды, кейіннен толық метражды киноға айландырып жердік. Өзін ақтады ма? Жоқ, әлі көрсетілімге шыққан жоқ. Жаңағы неше түрлі жағдайлар болып кетті ғой, сол үшін кейінге қалып қойды. Осы жақын арада шығады деген үміттеміз, құдай қаласа. Сол жерде жаңағы келген алдыңғы қатарлы актерлармен қарым қатынас сақталған жоқ, бас тәтті болып басталды. Бірақ ең соңында жай ғана қарапайым болып келген Дәркенмен достығымыз сақталып, ол Дәркен менің мақсатымды, арманымды көріп, соны сыйлап құрметтеп,
негизинде. Мен онун еңбегин болашакка деген оңдо умтулушун көрүп сыйлап, ошо нерсе жүзүгө ашып кетти. Өзүңүз Instagram'дагы бир постуңузда булай деп жазып эдиңиз. Осы Камшат Жолдубаева мен Камшат Жолдубаеванын сиңлиси Алтынай, э? Камшат Жолдубаеванын Алтынай сиңлиси. Эки уусу айтыр байкустар неге жүрөс? Не байга тиймейт, не башка кылмайт. Эгер көңүлдөрү каласа, экөөндө үчүнчү элдикке алууга дайынмын дедиңиз. Элде дайынсыз ба? Дайынмын. Калаган экөөм бирөө. Энди көңүлү калап жатса, алар соган дайын болсо, негизи жалпы кыз баласы мен сени айыл кылгым келет деген кезде ол катты кубануу керек. Ол курметтин эң үлкөнү негизинде. Кандай болсо да, байбише, токол, разница жок. Жок, разница жок. Айыл кылам деп, мен сенин урпагыңды өрбүткүм келет деген кезде ол айыл заты кубануу керек. Ол эң үлкөн курмет бул айыл үчүн. Сол үчүн эч кандай ренич алардын тарапынан болмоо керек деп санайм. Эми халык, халык айта берет го, халык. Жакшы. Энди сурак болгондон кийин энди көрүрмөндөрдүн көкөйүндөгү суракты коёюн сизге. Көңүлүңүз кайсысына ауат? Камшатка ма элем, Алтынайга ма, кайсысы дурус сиз үчүн? Энди ол жерде бир көңүл алгандан жасалган жок, ол негизи баштапкысы жасалган да. Энди шындыкты айтам мен. Калай кабылдасаңдар, олай кабылдаңдар. Шындык биз әлеуметтік желіні жүргіземіз. Мен мотивация салам, жаңағы елдерді дамыйық, өсейік, өнейік деген сондай посттарды салам. Жаңа көрмейді ғой, жаңа пікір жоқ, кері байланыс жоқ. Содан кейін бір күні көрейікші біз халықты. Әшінде үндемейтін халық бұл жолы не дейді екен деп сол постты жай ғана бір 2-3 минутта сондай ой келді, салдым, жібердім. Бүкіл әлеуметтік желіге тарады. Не деген пікірлер болды. Сол үшін бір көңіл ауғаннан жасалған жоқ, жалпы негізінде сұраққа мен жаңада жауап беріп отырмын ғой. Алуға дайынсыз? Дайынмын, болды. Көңіліңізге Камшат келетін сияқты сізге? Енді Камшатты ертерек танимыз, оның жаңағы ол қыздың жалпы былай енді сол бірақ минусы бар деп ойлаймын мен. Сол шешініп ол ғой негізі. Басқасына ешқандай ренішім жоқ ол. Жаңағы өнер жағынан болсын. Өзін өзін дамыту болсын. Енді бұл жерде не керек? Бұны тоқтататын мықты ер азамат керек, басқа ештеңе емес ол негізінде. Сіз тоқтата аласыз ба? Солай деп ойлаймын. Егер де бұйыртып жатса, сол бүкіл өмірімді соған арнаймын ғой мен. Оны алып, мен оны соңынан еріп кетпеймін, ол менің соңымнан еретін болады ғой. Сіздің соңыңыздан еретін болады. Ертең бірінші әйеліңіз бен екінші әйеліңіз Камшат қатты қызғанып жүрмей ма? Ол сіздің басыңызды айналдырып алып ертең болмай. Ондай ой жоқ өзіңізде. Сұлу ғой енді Камшат. Жоқ, сұлу деп енді өз өзін жақсы ұстайтын шығар жаңағы, бірақ әйелдің бәрі сұлу ғой. Көңіліңе жақса сол сұлу ғой негізінде. А қызғаныш әрдайым болады, бірақ олар менің мақсатыма сенеді. Не үшін болса, кімнің қасында қалай жүрсем, сол өзімнің мақсатым үшін, сол елдің болашағы үшін жүргенімді олар біледі. Сол үшін көндігеді. Әрине қызғаныш болады. Мен қателеспесем, сіз бізде қазіргі таңда тағам деген сет не бар ғой, мейрамханалар бар ғой. Сол сіздікі дейді, сондай бір қауесеттер жүріп жатыр. Әмір өзі басқарады екен, өзінікі екен дейді. Бұл қаншалықты рас? Тағамның қасына тағы да біреуін қосып қоятыны бар мынау Шымкентте. Оны айтпай ма ел? Оған қазір тоқталамыз. Оған тоқталамыз. Жалпы мен осы жұмысты жаңадан бастаған кезде ойбай әмір не дейсің, мынау қаладан өзің айтпақшы жаңағы квадратын үлкейтіп, этажын үлкейтіп сондай үйлер алыпты, болмаса осындай екен, осындай екен деген сөздер өте көп. Демек келешекте сондай нәрсе бұйыртса бұйыртып жататын шығар. Бұл негізінде сол тағам сет және жаңағы Шымкенттегі онда айтып жатады, сандық ол жерге қарым қатынасым мен сол сеттердің егелерінің әкелерімен жақсы қарым қатынастан. Тағамды сандықтың да демек, иә? Ал тағам мен сандыққа ешқандай қатысым жоқ. Қатысыңыз жоқ? Жоқ. Сіз онда балдарын емес әкелерінің досы екенсіз ғой. Иә, тура солай. Ендігі сұрағым мынандай.
Sandık Meramxanasının iyisi Ruslan Berdenov pen. Неге сіздер сөзге келіп қалдыңыздар? Аразасып қапты деп жатады. Жоқ, ондай болған жоқ. Қауесік қой. Руслан ол інішек. Көрген жерде аға деп сыйлап тұратын інішектердің бірі. Енді әкесімен сыйласып жатқаннан кейін араға түспейтін себеп сол ғана шығар, басқа ештеңе жоқ. А, ондай болған жоқ. Жоқ, жоқ. Аха. Аха. Енді осындай кәрімгі не дейді жаңаға? Неше түрлі жаңа жасамаған нәрсеңді жасады, болмаса жасамайтын нәрсеңді жасайтын болды деп айтатын ел қашанда жаңа қаралағысы келеді кейде, кейде аспанға көтеріп алады, кейде жерге тастайтын ел ғой енді. Қақпақ бола алмайсың елдің аузына, амал жоқ осы. Көне керек дейсіз. Көнеміз. Нақты Әмір Мәуленовтың бүгінгі таңда қандай бизнесі бар? Осыдан жаңа 2 жыл бұрын сұхбат бердім ғой мен саған. Сол кезде менде Қытайдың техникасы 10 самосвал алым бар еді. 10 самосвал? Иә. Сол 10 самосвалды мен тоқтаттым. Асырған жоқпын ары қарай. Неге деген кезде оны мен 100 қылайын, тіптен 200 қылайын. Одан ешқандай бір пайда көрмейтін бір сондай бір шешім қабылдадым негізінде. Ол проблемаң арта береді, со дүниенің соңынан кете бересің. Жаңағы бірді 10 қылғың келеді, 10-ды 100 қылғың келеді. Оның бәрі жаңағы кез келген уақытта ажал келген кезде бәрі біте қояды да, балаң азық болмай деген. Сол үшін жаңағы елдің сол бір жаңағы рухын оятайын, көзін ашайын, көкірегін оятайын деген бағытқа бұрдым. Сол 10 күйінше сақталып қалды. Сол 10 самасы ол, оны бәрі біледі. Одан басқа. Бұл сол. Кран, погрузчик, глинамер. Жоқ, жоқ, погрузчиктер бар сол. Болды, погрузчик бар. Погрузчик, неше бар? Бұл жерде не алайын, списігін бере салайын ба, бүйтіп өзіңе? 3-4 ғой, 4-5, 4 ғой. Кран, башни крандар. Жоқ, олар жоқ. Башни крандар. Тамаша. Демек, мен бағанаға. Келешекте болатын шығар, ел айтып жатыр ма оны, демек болады. Шашылып жатқан байлығым жоқ. Әйтеуірі жүріс тұрысыма жетеді дейсіз ғой. Тура сондай. Бала шағаның ырзық несібесі. Иә. Бүгінгі таңда өзіңіз білесіз. Театрға жастар бармайды. Оны мойындау керек. Көретіндер бағана кино, басқасы, кітап көпшілік оқи бермейді. Инстаграм, ТикТок қазір дамып кеткен. Кітап жазған адамдарды көрсек қуанатын болдық. Бәрекелді, мынау айтыр өздерінің бір үлесін қосып отыр ғой деп. Соның қатарында өзіңіз де бар екенсіз. Е? Мен қазір мына кітапты көрсетейін. Бүгінгінің батыры Әмір Мәуленов деп шығарыпсыз. Бұл қателеспесем осы сияз кеппеген 1-2 күн болған кітап қой деймін. Дұрыс ғой. Мен енді кітапты жарыққа шығарған адамдарды міндетті түрде жақсылап тұрып насихаттағым келеді. Ол қайғайсыз болмасын. Бұл кітапта қысқаша түсіндіре кетіңізші, не туралы жазылды? Бұл жерде енді өзім айтып отырмын ғой, жаңа қарапайым қазақтың баласын ауылдан шықтым. 28 жасында енші алдым, бір самасы отамыз бен. Жаңа өзің айтпақшы сол, елдің бәрі жерден алып жерге салатын 30 жылдық жүйеде туылдым, өстім. Кедергілер болды, көп болды. Тіптім жаңа жергілікті басқару органдары болсын, жаңа көше тарапы болсын, болды, болмады деп айта алмаймын. Соның бәрінде жаңа бір Құдайға сеніп, өзімнің білімімді пайдаланып және жаңа қорқпай, бір қадам артқа бермей, жаңа қандай бағытта болса да, қай бағытта болса да, жаңа өзінің ісімді қорғап алуға нық тұрып жаңа өсіп өндім. Сол үшін мен жаңағы ол жағымпаздан айтындай немесе бір жаңа өзің айтпақша ұмтылатындай ешқандай ол қызметке ондай мақсатым жоқ. Жаңағы аузым бармайды. Жаңағы тұңғыш президенті Қазақстанның Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты жамандауға жерден алып, жерден салуға тіптім. Сұхбатта айттым ба, айтпадым ба есімде жоқ. Менің бала күнгі арманым сол кісінің қолын алу еді.
президент біз өстік, өндік соның уақытысында мен өз басым. Негізі мен әлі ол арманнан бас тартқан жоқпын. А мына кітап сол менің сол жаңағы 10 жылдық, 15 жылдық өмірімде кездескен жайттар. Қазақстан қайтса өркендейді, қазақтың ер азаматтары шын мәнінде қалай болу керек? Ол баяғы батыр болса да сол қолына бүркіт ұстады, найза ұстады, жерін қорғады. Солай батыр еді. Ал бүгінгінің батыры қалай? Соны мен өзімнің түсінігімде жеткізгім келді сол ғана. Және бұның ішінде көп әйелділік тақырыбы да бар. Бәрекелді. 10 үздік пікірге өзің шешесі соны комментарийде. Осы өзіңіздің көңіліңізден шыққан 10 үздік пікірге 10 кітап сыйлаңыз. Болды, құдай қаласа. Көрермендер де оқысын. Әр кітапты біз оқу керекпіз. Құдай қаласа. Иә. Келесі сұрақ мынандай. Өзіңіз маған 2 жыл бұрын берген сұхбатыңызда келешекте бір әр баланың арманы бар ғой, арманы президент болу деп қалып едіңіз. Бүгінгі таң жасыңыз қаншада? 40-та. 40-та. 5 жылдан кейін сіздің кандидатураңыз келіп отыр екен. Бізде 45 жас қой, білесіз ғой. Қазақстан Республикасының азаматысыз. Басқа да жеңілдіктер. Мақсат мұратыңыздан бас тартпадыңыз ба? Әлі сол көзқарастасыз ба? Жаңа айттым ғой мен. Қазақтың саны 50 миллион болғанын көргім келеді. Бізде қазақта айтады, қазаққа көмектескің келсе, қолында есепсіз байлық болсын, шексіз билік болсын дейді. Сол үшін мен президент болам ба, жоқ әлде еркін болып жүрем ба, немесе шексіз байлығым болам ба, бірақ түпкі мақсат қазақтың санын 50 миллионға жеткізу. Сол 50 миллионға жеткізу үшін президент болу керек болса, мен боламын. Дайынсыз. Конкуренттерді қалай қаламыз? Мен айттым ғой жаңағы, конкуренттерің көп болғаны жақсы. Мен қоса тағы да бір осы менің жасымда 100 жігіт шықса жақсы болар еді негізінде. Демек конкуренттерден қорықпайсыз? Жоқ. Иә, шындығында бүгінгі таңда әр қазақтың үйінде аламан көрпешесі болса деп армандаймыз. Және де сол үшін біз жұмыс жасап жатырмыз. Аламан көрпешесінің берер пайдасы қандай? Аламан көрпешесінің беретін пайдасы бұл ер азаматтардың бел қуаттылықтарын еселейді. Қазір сіз бен біз мойындаңыздаршы, барып атқа отырып сағаттап мінбейміз ғой оны. Мінгеннің өзінде білесіздер өздеріңіз, жауыр боламыз, бағана көтеніміз ойылып қалады деген сияқты. Сол себептен бұл соның орнын алмастыратын дүниелердің бірі. Бәлкім араларыңызда білгіштер айтып отқан шығар, ой менің күшім мықты, мен басқамын деп. Иә, мықты болсын, барлығымыз мықтымыз ғой, бірақ сол күшті біз еселеу керекпіз. Иә, өз-өзімізді, күшімізді ары қарай еселейтін болсақ, барлығы керемет болады. Сондықтан аламан көрпешесіне тапсырыс беріңіздер, аламан көрпешесіне отырыңыздар. 10 күн, 15 күннің ішінде өзінің ғажаптығын сезінетін боласыздар. Енді әбеке бидейік, мына кітапты былай қояйық. Бұл жұртым жұдамасын бағдарламасының түпкі мақсатын өзіңіз түсініп отырсыз. Ішіңізде сезіп отыр деген ниетте міне. Мына құрметті көрермендер, 3 конверт. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер ғой. Кейде менен сұрайды, Жылқышыбай, осы неге сіз халық қалаулыларынан сұхбат алмайсыз деп. Мен сол халық қалаулылары қазір осы эфирді көрсе, іштері сезіп отқан жер, кім туралы айтып отқанымды. Көкелерім ау, игнор жасауды қойыңыздар, ұят болады. Сіздердің де креслоларыңыз мәңгі емес. Бір күн болмасын, бір күні сол креслодан кеткен кезде беттеріңізге тікелей басатын боламын кім екенін. Сондықтан сұхбатқа шақырған кезде осы қашанғы тәуелді журналистерге бере бересіздер. Сол кезде біреу айтады өткенде, бір көкеміз. Өз шірікпеткен бай енді ана көкеміз. Сол кісі айтады. Мен саған сұхбатқа барсам, сенің менің алдыма 3 конверт қоясың ғой дейді. Иә көке, қоям десем, мен сол 3 конвертке көмектескеннен қарағанда одан да мен барып басқа шаруамды реттемейін ба дейді. Мен айтамын, көкем ау, ол енді 3 конвертте сіз маңызды емес қой. Қанша миллионға көмектесетініңіз? Бастысы әйтеуір бір қазақтың жәутеңдеп отырған бір отбасын қуантасыз деймін, мен емес деймін. Сөйтсем, жоқ, маған ол 3 конвертті ұсынбай қойшы дейді. Онда айттым, онда сұхбатқа сіз келмей қойыңызшы дедім. Сондықтан құрметті әбеке, бісмілда деп қараңыз, таңдаңыз ерік өзіңізде. Сіз көмек беруге дайынсыз. Дайын. Конверт ашуға дайынсыз. Аха, конверт ашылғаннан кейін ертең телефоныңызды байланыс тыс жерде, байланыс аясынан тыс жерде де тұрмайды ғой.
көрсе енді көресің ғой уақыт өзің айтпақшы уақыт көрсетеді оны бәрекелді ортасы жақсы ғой енді не нәрсе болса да бисмиллах Оразымбетова Жанерке дейді алтын алқа иегері жеті баланың анасы Шымкент қаласы дейді Шымкент қаласы Жанерке ханым түсті сізге. Шымкент болғаны өте дұрыс болыпты. Рұқсат болса камераға бір көрсетіп жіберейікші. Қайсы екен деп қамасын. Сіз Жанерке ханымның басынан өткеріп отқан қиыншылығын көруге дайынсыз ғой демек, иә? Иә, дайынмын. Мен сізге көрсетейін қазір. Осы кішкентай бөлмеде тұрады. Мына екі кішкентай бөлмеде тұрады. Жағдайлары өте төмен. Жеті бала-шағасымен жұмыс істей алмайды. Анамнамен үй жылтып отыр. Ана. Балдарының кітап қоятын полкаларда жоқ. Ана кредит алып, кредитке батып қалған. Бұл бір ғана мысал. Таяқ тасаса осыны аналарымыздың басына тиеді. Ал біз қалай сонда 50 миллион боламыз? Егер біз ұлтарақ шығармасақ, егер біз сүйрек шығармасақ, ине шығармасақ, завод фабрикалар жұмыс жасамаса, өзіңіз айтқандай мейрамханамен мақтансақ, торговый центрлермен мақтансақ, кезінде Алматыда дүркіреп тұрған АХБК бүгінгі таңда не өкіп кетті өзіңіз білесіз. Сомдық бағанағы. Не істейміз біз енді? Қалай? Не жұмыс істейміз біз сонда? Иә. Қорғатын түгі де жоқ. Сапаны арттыру керек. Халықтың саны артқан кезде сапа артады. Сол 5 баланың ішінен мынау отырған 7 бала бар екен. Сол 7 баланың ішінен Құдай қаласа міндетті түрде мықты азамат шығады. Өкінішке орай алтын алқа иегерінің телефонының камерасы істемейтін көрінеді. Видеозвонокты көтере алмайды екен достар, сондықтан былай сөйлескізіп отырсақ. Алло. Аха, дауысым шығып тұр ма сізге? Иә, шығып тұр. Аха. Айта беріңіз. Сіз жеті баланың анасысыз ғой, дұрыс қой. Алтын алқа иегерісіз. Иә, жеті баланың анасымын. Аха. Бізде бүгін қонақта елімізге танымал кәсіпкер азамат Әмір Мәуленов келіп отыр. Әмір Мәуленов деген бауырымызға именно сіздің бағана видеоңызбен танысты, көрді, өзіне қа телефонды берейін. Сізге бір айтар сыры бар екен. Соны естісеңіз. Сәлеметсіз. Саламатсыз. Иә, мынау Жылқышбайдың бағдарламасында отырмыз. Сіздің конвертіңіз түсті, жаңа видеоңызды көрдік. Мынау үй жайыңыз жоқ құсайды? Иә, мен үй жайым жоқ. Күйеуі қайда тұрмыш? Күйеуіңіз қайда? Күйеуім Қазығұрт ауданында тұрады. Біз былтыр ажырасып кеткенбіз. Осы кез көп болды да. Содан келмей кетіп қалғанмын. Шыдай алмай кеттім, шынымды айтсам. Не ол жалпы есі дұрыс адам ба негізі? Иә, есі дұрыс адам. Ішетін еді ол кезде. Мысалға мен бір балам ауырып қанша байса қанша жатып қалдым да қарызға батып қалдым одан кейін кредиттер алып әбден оғанда баттым оны құтыла алмаймын мысалға балдардың ақшасын не істейсің сен не істейсің соны құй істеймін қанша жаста ол азамат жеткізе алмаймын ғой аға ал қанша жаста еді күйеуіңіз күйеуім 86 жылғы ғой аға өзі қанша деген өзіңіз қаншадасыз мен 88 жылғымын 88 енді ол жігіттің басқа отбасы бар ма енді сонда тағы жоқ ешқандай отбасы жоқ қазір бірақ мен онымен тұра алмаймын енді енді мынау Жылқышбай маған осындай сіздің конвертіңізді көрсетті мен сізге көмектесуім керек мына бүкіл елдің алдында бірақ менің де бір шартым бар енді иә айтыңыз сізге баспанаңызды Құдай қаласа осы бір айдың ішінде осы оразаның соң жағында Құдай қаласа реттейміз бірақ жаңағы сіз мынау жеті бала шағаның әкесі ғой жаңағы жігіт иә иә сол жігітпен бір сол баспанада ары қарай өмір сүресіз сол еркекті азаматтық класс қайтадан соған бойұсынасыз мынау жеті баланы жәутен кетпейсіз сондай менің шартым бар егер де соған келіссеңіз мен сізге баспана алып беремін енді зәулім сарай емес қолдан келгенше басыңызға баспана алып беруге дайынмын
Енді жаңағы сіз ол андай мындай деп айтуыңыз мүмкін, бірақ бізде қазақта айтады, ешектің өзін атқа ұқсатуға болады. Ал бірақ жаңағы ат бола алмайды енді әрине ол, айғыр бола алмайды. Бірақ сонда да оны енді жақсы әйелден еш уақытта есі дұрыс, ақыл есі дұрыс еркек кетпейді. Сіз соның оң соңын тауып, зерттеп, сол азаматпен қайтадан сол шаңырақта тұрамын, соған әрекет жасаймын десеңіз, мен сізге үй алып беруге дайын. Менің осындай бір шартым болып тұр енді, білмеймін. Қаншалықты дұрыс, бұрыс оны халық шешеді. Мен оны тұрмаймын емес, тұрамын да. Кешіріңіз сөзіңізді бөлгенде, тұрмаймын емес, тұрамын. Бірақ бәрін түсініп, ұғынсын дедім да, жалғыз қалшы. Мен сол ғана. Өйткені мен де жылқышбай жаңағы эфирде отырмын ғой, мен әйел затының сонда ақымақтыққа салынып, немесе бір жеңілдікке салынып, жеңіліп өмірден балаларды жетім қалдырғанын қаламаймын өз басым. Сол үшін осындай шарт қойып отырмын. Енді бұл менің ұстанымым, менің шартым. Сіз соған атсалысып, сол азаматпен қайтадан сол жеті бала, ақыр сол жеті баланың әкесі сол адам ба? Иә, сол бір әке. Онда сіз сонымен міндетті түрде бас қосуыңыз керек. Осы шартқа көнсеңіз, мен сізге баспана алып беремін. Болды, мен сөзім осы. Жақсы, сау болыңыз, аман болыңыз. Рахмет сізге көп-көп. Қазақтың сіздей алтын алқа иегерлері жыламасын, өз елімізде, өз жерімізде өгей баланың күнін кешпесін. Бұл біздің елдігімізге, қазақылығымызға өте сын нәрсе. Демек, сіз баспана алып беруге дайынсыз. Дайын. Өдеңізде тұрасыз. Уақыт көрсетеді. Бір айдың ішінде. Иә. Бізде оны барып көзайым болып көрсетеміз халыққа. Құдай қаласа. Ырзамын. Да, ол бір бұл нәрседен қашу емес, негізінде айтып отырмын ғой, мен иә, аясаң аяма дейді. Сол қиын болса да жеті баланы жаңаға тастасам да, бес баланы тастасам да, әкесінен айырсам да, далада қалмайды екен деп, осындай нәрсеге жәутең деп себепкер болып, отбасыларын ажырап кеткенін қаламаймын. Сол себептен осында шарт қойып отырмын. Оны халық дұрыс түсінеді деп ойлаймын. И жаман нәрсе жасадым деп ойламаймын жалпы. Өйткені жеті баланы өзінің туған әкесінен ажырату, оның себебі бар. Жаңағы әйел айтады ғой бізде, есікке де сүйрейтін, жаңағы көрге де сүйрейтін, төрге де сүйрейтін әйел деп. Сол сияқты төрге сүйресе, кім біледі, ол азаматта жақсы бір азаматқа айналып кететін шығар. Толыққанды отбасы тұрсыншы сол шаңырақта. А сіз естідіңіз ба? Чемодан-чемодан үйінен ақша табылып атып, қазір уақытша тергеу изоляторында отыр ғой қазір көкелеріміз. Солардың қасында жүргені баласы, немесе інісі, туысы осындай бір егіс жасады деген мен өз басым естімеппін. Бәлкім жасы жасаған шығар. Міне, сондықтан көпке үлгі болып отырсыз бүгінгі таңда. Ешкім ешкімге үй беруге обязан емес қой, былай қарасақ. Иә, маған келген осы жұртым ұстамасын бағдарламасына келген көптеген азаматтар болды. Бұйырғанын беріп кетеді, оған да рахмет. Бірақ үй алып беріп отырған өзіңізсіз қазір осы бағдарламада. Ал бұл бағдарламаның жарыққа шығуына тікелей атсалысқан осындай бағдарламаны ашшын бүлеке. Халықта, қазақтың ішінде де өте таудың тасындай азаматтар бар, көмек қолын созады. Конверт ашсаң болды деп идея тастаған ол Көңілбай Шүкенов еді. Сол кісіге рахмет айтамын. Бағдарламаның жарыққа шығуына атсалысқан. Рахмет, ол азаматқа. 96 сөзін тобықтай түйіні арасында елімізде алтын алқа иегерлерінің осылай көз жасын көл қып жүргені қазақылығымызға сын нәрсе, мойындайсыз ғой. Сын, өте үлкен сын. Позор ғой. Позор. Енді өзіңізді білеміз. Бүгінгі таңда қазір қанша балаңыз бар сіздің? 10. 10 балаңыз бар. 40 жасыңызда 10 балаңыз бар. Көз тимесін. Түй түй. Рахмет. Иә. 30 ұлыңыз, моншақтай 10 қызыңыз болсын. Түнгі аламанның алды болып жүргенін жақсы білеміз. Жорықтарда сүрінбей. Енді мынадан кейін амандық болса 10 баланың үстіне бұйырса 50-ге дейін тағы 10 бала дүниеге келет деген сенімдемін. Әрине, бірінші Алланың қалауымен, екінші сіздің ұйықтамауыңызға байланысты. Жеңгелеріміздің белі мықты ғой, сіздікі мықты болсаңыз. Мынау аламан көрпешесі аты шулы. Астыңызда тосын.
кибир жигиттер күлөт, осунун да пайдасы бар ма деп. Мен айтам, сорлоо. Бунун пайдасы болмаса сен айелин кетип калмайтын эди го дейм да. Сен осуну бир 5 жыл бурун мынген кез отурганыңда жеңешемдин колуна үйүм барып чай жетинем дейм. Сол аман болуңуз. Мынау ар казактын үйүндө болу керек. Барекелүү, дурус. Көрдүк буну. Кезинде Дәурен бирөөн берген. Бирок мен да ана көлүк ауыстырып жүрөм го. Ана көлүктө, мына көлүктө калып коёт. Жалпы жаман эмес. Өзүнүн жаңы эрежеси менен 10-15 мүнөттөн асырмай колдонсоң жакшы. Көрдүк буну. Көргөндөн кийин айтып отурам. Ал сиздер энди бул көрпөшөнү кайдан алам дейтин болсоңуздар, төмөнгө номерин жазып коём, сого байлансаңыздар. Аттең осы бир жүрөгүмдө осы сөздү айтууга келип эм, аузума түшпөй койду кой деп аткан жоксуз ба? Не айткыңыз келип отур? Жанагы эң оюма келгени жана элдин болошагы, элдин камы деген сондай бир сол кезде калктын эң биринчи сол руху оянуу керек экен го дедим. Сонун кийинен карасам сол рух менен колса көз ачылып көкүрөгү да оянуу керек экен. Көзү ачылмаса көкүрөгү оянбаса ал да бекер экен, ону да түшүндүм. Сол үчүн энди көз ачык болсо казак бири-бирин тааныса, бири-бирин колдоса, такаппарлыкты, менменди, жанагы кызганычты коюп, әсіресе әйелдер қауымына қазақтың санының артуына жұмыс жасаса, жетімдер болмаса, мақсатым сол 1 миллионға қазақтың саны жетсе. Мен айтқым келеді. Мынау біздің қазақтың жері, жаңағы айтып өтейін тағы да. Бүкіл әлем бойынша бірінші орында екенбіз біз. Негізі 9-шы орында емес, бірінші орындамыз. Қалай десеңіз, осы жердің бәрін қазақтың басына шағатын болсақ, біз бірінші орындамыз әлем бойынша. Мынау қазақ өте аз болғандықтан және жер кең болғандықтан біз тіпті Қазақстанның түкпір-түкпірінде отырып 3-4 тілді сөйлейтін болып тілімізді өзгеріп кетті. Көрдіңіз бе қандай? Біз құлдырауға кетіп бара жатқанбыз. Біз тығыз отыратын болсақ, тығыз мүлдем басқаша болар еді. Көрдіңіз бе? Даму басқаша болар еді. Біздің тіліміз басқа болды. Сол үшін қазақтың жерін дұрыс пайдаланайық. Оны қорғау үшін сол халықтың санын арттырайық. Анық керек болатын болса құр сөзді айтып отыра бермей. Осы бағытта мынау елге жаңағы бүкіл осы өнерде жүрген, елдің алдында жүрген, тіпті өнер саласында, жаңа кино саласында жүрген азаматтарға қарапайым мобилограф болсын, челлендж айтқым келіп отыр. Ол челлендж 30 жылдан кейінгі Қазақстанды сіз қалай көресіз? 30 жылдан кейін. 30 жылдан кейін. Ол міндетті түрде ең басты критерий талап жақсы бағытта болу керек. Негативтің бізге керегі жоқ. Негатив дұрыс емес болады. Ол жаңағы кино деген өте үлкен құрал біздің болашағымызды ұрпаққа жаңағы миллионның біріне, мыңның біріне жаңағы сол кинодан жақсы нәрсені алса, сол орындалып кетеді. Оны жаңағы сол әлемді басқарам деп отқан құдайсыздар осыдан жаңағы қазір болып жатқан пандемия болсын, соғыс болсын, оның бәрін киноға түсіріп болған. Мен соны қарама қарсы жақсы бағытта 30 жылдан кейін сіз Қазақстанды қалай көресіз деген сондай үлкен жоба ұйымдастырғым келіп отыр. Конкурс жүлде қоры 10 миллион теңге. Бірінші орынға 5 миллион, екінші орынға 2 миллион, үшінші орын үшеу болады, 3 миллионнан сонда 10 миллион теңге жүлде қоры. Осында тігуге дайын. Срок, уақыт 2 ай, немесе 3 ай. 3 ай, 3 ай дейікші, 3 ай. Жақсы. Жаздың ортасында 30 жылдан кейін Қазақстан қандай болады? 2062 жылы. Бәріңізді осыған, осының таралуына, осыған атсалысуға шақырамын өзіңді. Жақсы. Рахмет көп-көп. Киноның біреуін сен де түсірсең болады. Мен 2062-де Қазақстан қандай елестетесіз деп сұрағымды қоя берейін онда. Сол дұрыс болады. Мен жоқ, ол оған жауап бермеймін. Оған жауап бермейсіз. Ол жүлде қорына кірмейді. Жоқ, ол басқа тақырып. Басқа тақырып. Жақсы, аман болыңыздар. Сау болыңыздар.